Қазіргі уақыттарда кейбір уағызшылар тарапынан Ханафи мазхабына қатысты әр түрлі жансақ пікірлер айтылуда. Солардың біріне тоқталып өтсек, интернет желісінде Ринат Абу Мухаммед есімді азамат Ханафи мазхабындағы парыз намаздан кейін тұрып, бірден сүннет намазды оқуға қатысты өзінің пікірін білдіріп өткен екен. У нас дома практикуют читать фарз, сразу же встают, читают сунну. И эти люди возомнили то, что они являются, следуют мазабу Абу Ханифе. Они не следуют мазабу Абу Ханифе. Почему? Потому что ученые мазабу Абу Ханифы запрещают молиться, совершать человеку сунну в том месте, где он прочитал фарз. Запрещают ученые мазабу Абу Ханифы совершать сунну в том месте, где он совершил фарз. Если он сразу же хочет совершить сунну за фарзом, ему приказано отойти в другую сторону или поменять свое место, как на это пришло указание от Пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, кто хочет прочитать сунну после фарза, пусть не делает этого, пока не поговорит, и ученые сказали поговорит, то есть зикр не сделает, или не поменяет свое место, это раз. То есть противоречие номер один у этих людей, то, что они совершают на месте прямо. Но у нас пришло в хадис, что Пророк саллаллаху алейхи ва саллям после фарза делал зикр. Значит, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям после фарза сидел, делал зикр, потом шел домой и совершал сунну баракаллаху фикум. Аталмыш азамат бұл мәселеге қатысты Ханафи мазхабында парыз намаздан кейін бірден сүннет намазда тұрып оқуға Ханафи мазхабының ғалымдары түбегейлі түрде тыйым салған деп айтып өткен екен. Дегенмен де осыған қатысты Ханафи мазхабының ғалымдары не айтқандығына тоқталып өтуді жөн көріп отырмыз. Имам Аль-Касани өзінің Бадайу Санаях еңбегінде намазда имамдыққа шыққан адам сүннеттерді оқитын кезде орнын ауыстырғандығы дұрыс, ал орын ауыстырмай дәл парызды оқыған жерде сүннеттерді оқу мәкрух болып табылады дейді. Себебі бұған дәлел ретінде Муғира ибн Шуғба радиаллаху анху жеткен хадисте пайғамбарымыз «Ла юсоллил имаму фил маудиъи аллази солля фихил мактуба хатта йатахауал» деп келеді. Имам парыз намазын оқыған жерінен орнын ауыстырмайынша келесі намазын ол жерде оқымайды деген. Байқағанымыздай бұл мәселе тек имамға ғана қатысты, ал имамның артында үйірші адамдар парыз оқыған жерде, дәл сол парыз оқыған жерде сүннет намазын оқуы да мәкрух болып табылмайды. Әрине мұстахаб абзалы, келесі жерде, басқа жерде, егер мүмкіндік болса басқа жерде орнын ауыстырып оқу, дегенмен де бұл жердегі қатаң түрде тыйым деп айтуға келмейді үйіршіларға қатысты. Және де аталмыш азамат пайғамбарымыздың хадисінде келген парыздан кейін тасбих зікірлерін айтты деген риуаятқа негізделіп, парыздан кейін сүннетті емес тасбих зікірлерін айту дұрыс деп айтқан екен. Әрине бұл көзқарас Ханафи мазхабынан басқа мазхабтарда ұсталынатын, қабылданатын көзқарас. Дегенмен де Ханафи мазхабы бойынша парыз намаздардан кейін егер де бекітілген сүннет намаздар болатын болса, мысалы бесін намазы, құптан, ақшам намаздары сияқты бекітілген сүннеттері бар намаздардан кейін бірден бекітілген сүннет намазын оқу абзал болып табылады. Оған дәлел ретінде Муслимда келген Айша радиаллаху анха жеткізген хадисте «Кана Расулиллахи саллиллаху алейхи вассалям ла яқуаду илля бимиқдари ма яқулу Аллахумма антассалам ва минкассалам табаракта я дәл жалали вал икрам» дейді. Алланың елшісі, Алланың оған игілігімен сәлем болсын, намаздан кейін сәлем берген кезде, парыз намаздан кейін яғни сәлем берген кезде тек қана «Аллахумма антассалам ва минкассалам табаракта я дәл жалали вал икрам» деген зікірді айтатындай мөлшерде ғана отырды дейді. Ал одан кейін бірден тұрып кетіп сүннет намаздарын оқығандығы жайында деректер жеткен. Және де келесі бір деректе Анас ибн Малик пайғамбарымыздың артында тұрып намаз оқығандығын жеткізеді. Және де парыз намаздан кейін бірден сүннет намазға тұрып кеткендігі жайында айтылады. Сондай ақ дәл осы деректе Анас ибн Малик Абу Бакрдың да артында тұрып намаз оқыған кезде оның да парыз намаздан кейін бірден тұрып кеткендігі жайында жеткізеді. Міне осы дәлелдерге негізделе келе нақты Ханафи мазхабындағы көзқарас бойынша парыз намаздан кейін бекітілген сүннет намаз оқылады. Одан кейін барып қана тасбих тартылады. Яғни жалпы осы видеодағы айтайын деген мәселеміз Ханафи мазхабына қатысты болған мәселелерде нақты Ханафи мазхабындағы көзқарастарға сүйеніп Ханафи мазхабының дәлел ретінде ұстанған хадистеріне сүйеніп сөз айтқан абзал болады. Ал интернет желісіндегі аталмыш уағызшылардың, аталмыш азаматтардың Ханафи мазхабына қатысты қате мәліметтер келтіруі әрине ол дұрыс емес.